Алматы облысының таулы аймақтарында қар көшкінінің қаупі жоғары. Бұл жөнінде облыстық төтенше жағдайлар басқармасы хабарлады. Әсіресе Талғар таулары мен Есік асы бөктеріндегі жағдай қауіпті. Құтқарушылар туристер мен демалушыларға қарлы бөктерге шықпауды, қауіпсіздік ережелерін сақтауды ескертеді. Жалпы Іле Алатау тауларының оңтүстік беткейінде Еңбекші Қазақ, Талғар және Қарасай аудандарында 55 көшкін қаупі жоғары аймақ бар. Жыл басынан бері таулы аймақтарда 30-дан астам көшкін тіркелген. Тауда болған кезде ауа райының өзгеруін қадағалаңыз. Тауға шыққанда сіздің жолыңызда немесе серуендеген аймақтарыңызда қар көшкіні болуы мүмкін жерлерде алдын ала біліп алыңыз. Қар көшкіні болуы мүмкін жерлерде аулақ болыңыз және ең бастысы құтқару қызметінен келген дауылды ескертулерге бей жай қалдырмаңыз.